Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін біз сіздермен Айқанат Олимпиадасы математика пәнінен дайындық сұрақтарын шешетін боламыз. Бірінші сұрақ. Координаталар жазықтығында f от x параболасы және d түзуімен шектелген, яғни боялған бөлік қай теңсіздіктер жүйесінің шешімі болып табылады? Осыны табуымыз керек. Қараңыздар, бізде парабола берілген, f от x параболасы және де d түзуі. Солардың арасында боялған, шектелген бір аймақ бар. Сол аймақтың бейнелейтін теңсіздіктер жүйесін табуымыз керек. Біріншіден, D түзуінің теңдеуін тауып көрек. D түзуі. Ол үшін D түзуінің берілген қай нүктеден өтетіндігін табуымыз керек, анықтауымыз керек. Бірінші нүкте, қараңыздар, Y ось арқылы қиылсады және ол нүктенің координатасы 0, x'ten 0 және y'ten минус 4-ке тең. Және де тағы бір нүктеміз ол d түзуі, қараңыздар, x осы арқылы өтеді. Яғни ол нүктенің координатасы 4 және 0. 4, 0. Осы екі нүкте арқылы d түзуінің теңдеуін оңай жолмен табуымызға болады. Яғни y'ten mx қосылған n түзудің теңдеуін осы формула беретін болсақ, онда x және y-тің орнына мәндерді қоя отырып, m және m коэффициенттерін табаламыз. Бірінші нүкте ол 0, минус 4. X-тің орнына 0, яғни y-тің орнына минус 4-ті қоямыз. Минус 4 тең болады 0, яғни 0 қосылған n. Бұл жерден n тең болады минус 4. N коэффициент таптық. Енді екінші нүктен мәндерін қоямыз. 4 және 0. X-тен 4, Y-тен 0. 0 тең болады. Яғни Y тең болады. X-тің орнына 4. Яғни 4M қосылған N. Ал N-іміз бізде таптық. Минус 4-ке тең. Яғни минус 4. Осы жерден M-ді екінші жаққа аударатын болсақ, M тең болады 4 бөлінген 4, яғни 1. Яғни бұл жерде біздің теңдеуіміз Y тең m, m бізде 1, яғни просто x минус 4. X минус 4. Біздің d түзуі Y тең x минус 4. Ол түзудің теңдеуі. Енді бізге түзуден жоғарғы аймағы керек. Түзудің жоғары жағындағы нүктелердің жалпы тек қана осы жерде ішінде емес, жалпы түзуден жоғары тұрған барлық нүктелер аймағы бізде теңсіздік арқылы анықталады. Яғни олардың теңдеуі жоғарғы жағы керек болғандықтан y үлкен немесе тең x минус 4 тең. Келесі парабола. Параболаны қарайық. Парабола қай нүктелер арқылы өтеді? Яғни бізде параболаның бұл жерде өтетін нүктелері міне. Координата басы арқылы өтеді. 0 және 0 және 0 нүктесі. Яғни параболаның нүктелерін осы жерге жазып отырайық. Парабола p деп жазайық. 0 және 0 нүктесі. X 0, Y 0. Одан кейін бізге берілген 6. X'ten 6, Y'ten 0. X осы арқылы қиылысатын тағы бір нүкте. 6'дан 0. Және де үшінші нүктеміз ол осы жерде 4, x'тен 4, y'тен 8-ге тең болғандағы нүкте. 4 және 8. Енді осы үш нүкте арқылы берілген параболаның теңдеуін табуымызға болады. Яғни біріншіден параболаның жалпы теңдеуін жазып көрек. Y'тен ax квадрат плюс bx плюс c. Яғни осы жерге берілген x, y мәндерін қоя отырып, a, b, c коэффициенттерін табамыз. Бірінші 0-ден 0 нүктесін қояйық. Y-тің орнына 0 қоямыз. Және x-тің орнына 0 қоямыз. 0, яғни бұл жерде 0 болады. Қосу b көбейтілген 0, 0. Қосу c. Яғни c тең болады 0-ге. Бірінші коэффициент таптық. C тең 0. Енді 6, 0-ді қояйық. Бұл бірінші. Екінші. Яғни x-тің орнына 0 қоямыз, тең болады
A belgisiz. X'in oranı 6. Yani 6 kvadrat plus B köbetilgen 6. Kosu C. Bırak C bizde 0'ge teng. Sol için C'ni yazmaya koyğa boladı. O şerde 36 A kosuğan 6 B teng 0 deyip yazsak. Barlı tengdeudi 6'a bölüp ıqşam türün жазбайык. 6a косу b тең болады 0. Енді бұл жерде осымен тоқтаймыз. A b арқылы өрнекті таптық. Енді 3-ші нүктенің мәндерін қояйық. Y-дің орнына 8 тең болады X-дің орнына 4, яғни 4 квадрат көбейтілген A плюс B көбейтілген X. X бізде 4. Yani 4 B дейміз. C 0'ге тең. O şerde de aşıp көрейік. Birinci оң жағын жазайық. 16 A қосылған 4 B тең болады 8. Теңдеуді 4'ке бөлсек. Ықшам түрі бізде 4 A қосылған B тең болады 2. Енді осы 2 теңдеу арқылы теңдеу жүйесін құрып A мен B-ның мәнін табайық. Бұл жерде жазып алайық. 6A қосу B тең болады 0. 4A қосу B тең болады 2. Осындай жүйе теңдеу жүйесі шығады. A мен B-ның мәнін бұл жерде A табайық. Бір-бірінен азайтсақ, сол кезде B жойылады. 6A минус 4A 2A. 0 азайтылған 2 минус 2. A тең болады минус 1-ге. Енді бұның мәнін табайық. A-ның орнына минус 1 қоямыз. Бірінші теңдеуге тең болады минус 6 қосылған B тең болады 0. Сонда B тең болады 6-ға. Яғни A тең минус 1, B тең 6, C тең 0. Сонда біздің параболаның мәні Y тең болады. A бізде минус 1, яғни минус X квадрат қосылған B, яғни 6 X қосылған C, C тең 0-ге. Біздің параболамыз осындай болды. Енді бізге параболаның төменгі жағы керек. Төменгі жағы керек. Төменгі жағы. Яғни барлық төменгі жағы параболаның. Яғни теңсіздік бізде осындай болады. Y кіші немесе тең. Минус x квадрат қосылған 6x. Енді нұсқаларға қарайық. Бұл жерде нұсқаларда барлық айнымалылар бір жақта. Ол үшін біз айнымалыларды бір жаққа аударайық. Y ол жерде үлкен x минус 4-тен, яғни азайту x қосылған 4 үлкен немесе тең 0-ден. Және де парабола бізде y қосылған x квадрат азайтылған 6x. Y қосылған x квадрат азайтылған 6x. Кіші немесе тең 0-ден. Енді осындай теңсіздіктер жүйесі қай жерде болатынын табайық. A болмайды екен, болмайды, болмайды. Міне D вариант. D варианты. Y қосылған x квадрат минус 6x. Міне кіші 0-ден немесе тең. Y азайтылған x плюс 4 үлкен немесе тең 0-ден. Дұрыс жауабы D. 1 көбейтілген 2 қосу 2 көбейтілген 4 қосу 3 көбейтілген 6. Yani сол сияқты көбейтіледі. 12 көбейту 24-ке дейін. Өрнегіндегі әр мүшенің бірінші көбейткіші 1-ге артса, онда өрнектің нәтижесі нешеге артады дейді. Қараңыздар. Әр мүшенің бірінші көбейткіші, яғни бірінші көбейткіші 1, бұл жерде 2, 3 осылай кете береді. Бұл жерде 12. 1-ге арттыру керек. Яғни бізде 2, 1-ді 1-ге артсақ 2 болады. 2 көбейтілген 2 плюс 2 қосу 1 ол 3. Яғни 3 көбейту 4 плюс 4 көбейту 6. Және де осылай жалғаса береді. Соңғысы 13 көбейту 24 болады. Осы жаңа өрнектің мәні алдыңғы өрнектің мәнінен нешеге артық екенін табу керек. Ол үшін біз осы өрнектен алғашқы өрнекті азайтуымыз керек.
Tağ jazıp alsaq 1 köbeyti 2 plus 2 köbeyti 4 plus 3 köbeyti 6 plus 12 köbeyti 24. Yani bizge azaytu kerek. 2 örnekten mänin bir-birinen azaytu kerek. Sol bizde javabı bolat. Endi bul jerge azaytqanda birinchi mushayen birinchi mushayen azaytsaq, qarangizlar 2 ortaq. Onda aldında koeffitsiyentni azaytamız. 2 azaytu 1 teng boladı 1. 1 köbeytilgen ortaq 2-ge. Plus bul jerde 4 ortaq, yani 3 azaytu 2, ol da 1-ge teng. 1 köbeytu 4 plus 6 ortaq 4 azaytu 3 1 köbeytu 6. Osılay jalğasa beredi. Және соңында 13 азайту 12 болды 1, көбейтілген 24. Яғни бізге 2 қосу 4, қосу 6, тағы сол сияқты, плюс 24. Осындай жұп сандардың қосындысының мәнін табуымыз керек. Бұл жерде біз кез келген әдісті қолдануға болады. Гаусс әдісін немесе прогрессия арқылы осылай шығарсақ та болады. Қараңыздар осы сумманы. Birinci 2 men 24 de olsak, 2 kosu 24, birinci jayın sonuysun. Ortaşasını tabayık, bölü 2, jayın de osunday, bizde osunday kanşa, osunday müşe bar eken tabayık. 2 men 24 arasında, yani 2'den kubi biratır, yani 24'te 2'ye bölsek, 12, demek bu jerde 12 müşe bar. Yani 12'ye öytemiz. Tem bolady. 26 bölü 2, 13, köytülgen 12. Tem boladı 156. Dırşabı 156. E. Kibir matematikler tömendegi belgilevlerdi koldanadı. Yani osın operasyalar var. 3 pırıştın ışınde A bolsa A'nın A derecesi. 4 pırıştın ışınde A bolsa A dana 3 pırıştın ışındegi A sanı. Deydi. Jende bu jerde döngelektin içinde A dana şarşının içindeki A sanı deydi. Misaldan tüsünük. 3 pırıştın içinde 3 bolsa ol 3'tün 3 derecesi. Teng boladı 27'ge. 3 pırıştın içinde 4 bolsa onda 4'tün 4 derecesi. 256'a teng. 4 pırıştın içindeki 3 sanı. Bol ne degen söz? 4 pırış. A dana 3 pırıştın içindeki A sanı. A dana 3 pırıştın içindeki A sanı. Al bu yerde 3, 3 dana 3 pırıştın içindeki 3 sanı. Yani 4 pırıştın içindeki 3, ol degen söz. 3, 3 pırıştın içindeki 3 sanı. Al endi bu yerde 3'ki 3 pırıştı aşıp körsek, biriyon. Onda 3 pırıştın içindeki 3 degen söz 3'tün 3 derecesi. Yani 1 3 pırıştı alamız, sol kezde 27 bolat. Yani 3'tün 3 derecesi. Endi 2'nci 3 pırıştı aşatın bolsaq, ol 27'nin 27 derecesi. Al tağ bir ret aşatın bolsaq, onda 27'nin 27 derecesi. Onun 27'nin 27 derecesi. Soğungısın 2 3 bұрыштың ішіндегі 27 деп айтсақ та болады. Yani bu жерде осыны соңғысын оқмай, есептемей, тек қана 2 3 бұрыштың ішіндегі, осы 2 3 бұрыш, 1 2 3 бұрыш, 2 3 бұрыштың ішіндегі 27 саны деп айтуға болады. Төмендегі өрнекті сөзбен сипаттаңыз дейді. Яғни осы өрнек дөңгелектің ішіндегі 2 саны. Енді есептеп көрейік. Дөңгелектің ішіндегі 2 саны. Дөңгелек дегеніміз ол A дана шаршының ішіндегі A саны. Яғни 2 дана 4 бұрыштың ішіндегі 2 саны. A дана шаршының ішіндегі A саны 2 дана шаршының ішіндегі 2 дана шаршы сызамыз. Соның ішіндегі 2 санына тең екен. Осы ереже бойынша. Енді осы шаршыны ашамыз. Іштегі шаршы. Шаршы дегеніміз не еді? Шаршы дегеніміз A дана 3 бұрыштың ішіндегі A саны. Яғни бір шаршы ол тең болады 2 дана 3 бұрыштың ішіндегі 2 дана 3 бұрыштың ішіндегі 2 саны. 4 шаршының ішінде A болса, онда ол деген сөз сонша 3 бұрыш, соның ішінде сол сан. Яғни 2 3 бұрыш ішінде 2 саны. Енді 3 бұрышты ашып көрейік. 3 бұрыштың мәні бізде қандай? 3 бұрыштың ішінде сан болса, онда сол санның сол дәрежесі болады. Онда жазсақ,
Birinci üç buruş ol 2'nin kvadratı. 2, 2'nin kvadratı. Ol 4 keting. Yani 4. Üç buruşun içindeki 4. Şimdi olsa 2'nin üç buruşu tağı aşağımız. Ol ten buladı 4'ten 4 derecesi. 4'ten 4 derecesi. Şimdi bizde cevapların içinde kandı cevaplar var eken? 4 üç buruşun içindeki 4. 256, 3 buruştun içindeki 256, 2 3 buruştun içindeki 256, 64, 3 buruştun içindeki 64, şarşının içindeki 512. Bizde şarşının içindeki kandaysan 4'ün 4 derecesi. 4'ün 4 derecesi ol ten boladı 256'a. Al bu jede şarşının içindeki 512. Al bizde ne şıktı? Mınan aştaq şarşının içinde 512. Еш қайсысы келмейді екен. Енді шаршыны ашып көрейік. Шаршы дегеніңіз не еді? А дана үш бұрыштың ішіндегі А саны. Бұл жерде 4-тің 4 дәрежесі ол 256, яғни 4 бұрыштың ішіндегі 256. Енді 256 4 бұрыштың ішінде ондай вариант жоқ. Олай болса, 4 бұрыш шаршыны ашып көрейік. Şarşı ol ne deyin söz? A dana üç buruştuğun içindeki A sanı. Bizde 256. Demek 256 dana üç buruştuğun içindeki 256 deyin söz. Tağı A'nın oranına bizde 256 sanı. Demek bu yerde 256 dana üç buruştuğun içindeki 256. Bu yerde bizde B variantı sakiz kelip tur. 256 3 buruştun içindegi 256. Dur şawabı B variantı. Surettegi esiktin kodu turalı kelesi malumetler belgili. Esik kodu 2 batırmadan turadı. Ekeu birdey boluu da mümkün. Esik kodu batırmaları kezekpen basıladı. Mümkün bolatın kod sanını tabıngız. Yani kanşa jalpı kod bolu mümkün. Kanşa nusqa. Bu жерде қанша батырма бар екен, соның бірін анықтап алайық. 1 2 3 бұл жерде 6, яғни 3 көбейту 6 18. 18 түрлі вариант бар екен. 18 түрлі батырма. Енді қараңыздар, екеуі батырмаларды кезекпен басады. Бірінші рет басқан кезде, 18 түрлі нұсқа болуы мүмкін. 18-дің біреуін басады ғой. Yani 18 variant. Екінші рет басқанда қайтадан 18 түрлі таңдау бар. 18-дің біреуін қайтадан басады. Қайталап дәл бірінші ретте басқан сан батырманы қайтадан да басуға болады. Яғни тағы 18 түрлі нұсқа бар. Бұл жерде бар қосу принципін көбейту принципін қолданатын болсақ, 18-ге 18-ді көбейтсек тең болады 18 көбейту 18 324. Yani 324 türlü mümkünlük var. Yani 324 türlü kod sanı boladı. 2 türlü batırma. Batırma arqılı. Cevabı E. Tömendegi grafikte jumıs önimdilikleri bir dey. Jumışlar sanı men belgili bir jumıstı bitiruge jumsalatın vaqtın tavelliligi berilgen. A'nın mäni neşege teng. Yani bizde bir grafik var. Osı grafikte jumışı sanı jäne ketetin vaqt бейнеленген. Бұл жерде осындай бір кішігірім кесте жасайық. Жұмысшылардың саны Ж дейік, жұмысшы саны және де уақыт, кететін уақыт У. Графиктен мәліметтерді алайық. 30 жұмысшы, 30 жұмысшы X сағатта бітіреді екен жұмысты. Yani bu жерге x жазайық. Ал x квадрат жұмысшы, x квадрат. X квадрат жұмысшы. X квадрат жұмысшы қанша? 6 сағатта бітіреді, екен. X квадрат жұмысшы 6 сағатта бітіреді. 6 сағатта және де 10 жұмысшы, 10 жұмысшы қанша? A сағат ішінде бітіреді екен. 10 жұмысшы A сағат ішінде. Енді сіздер байқағаныңыздай, бізде бұл жұмысшы саны және де уақыт арқашанда кері пропорционалдық.
тура емес, кері. Яғни жұмысшы саны көбірек болған сайын, ол жұмыс тезірек бітеді, аз уақыт алады. Яғни бізде осындай пропорция құрастырайық. Бұл жерде 30x және x квадрат 6. Осы екі, бір мен екінші мәліметті пайдаланып. Яғни пропорция құрастырсақ, 30-ды x квадратқа бөлсек, бұл кері пропорционал болғандықтан, қарама-қарсы 6-ны x-қа бөлгендегі мәнге тең болады. Яғни 30 бөлу x квадрат тең болады 6 бөлу x. Өйткені бұл кері пропорционалдық. Яғни көбейтетін болсақ, 30x тең болады 6x квадрат. Бұл жерде x 0-ге ешқалай тең бола алмайды, өйткені x бізде ол жұмысшы саны және де уақыт. X 0-ге тең емес. Демек, x-тарды қысқартсақ болады, x-квадратты x-қа бөлсек, x қалады. Яғни бұл жерде квадратын алып тастауға болады. 6x тем болады 30-ға. Яғни x тем болады 5-ке. X-ымыз 5-ке тең, онда x-квадратымыз 25-ке тең. Яғни 25 жұмысшы 6 сағатта бітіреді. Ал бұл жерде x бізде 5-ке тең. 30 жұмысшы 5 сағатта бітіреді екен. 30 жұмысшы 5 сағатта, яғни 30 көбейту 5 ол 150, 25 көбейту 6 ол да 150-ге тең. Енді үшінші мәндерді пайдаланып, 10 және A, A-ны табамыз. 30-ды 10-ға бөлейік. 30-ды 10-ға бөлеміз. Ол тең болады A-ны X-қа бөлгенге. A-ны X-қа. Ал X бізде 5-ке тең. Бұл жерден A-ның мәні тең болады 30 бен 10-ды қысқартамыз. 3 болады. 3 көбейту 5, 15. 15 сағатта бітіреді екен. 15 сағат. Жоғардағы суретте белгіленген шеңбердің оң жағына және жоғарғы жағына жаңа шеңберлер салынған. Яғни бізде шеңбер бар ортада. Оң жаққа және жоғары жаққа шеңберлер салынған. Екінші бағытта салынған әр шеңбердің радиусы өзінің алдындағы шеңбердің радиусынан 3 есе үлкен. Яғни екінші бағытта әр келесі шеңбер алдыңғы шеңберден 3 есе үлкен, яғни олардың радиусы. Бірінші бағытта салынған әр шеңбердің радиусы өзінің алдындағы шеңбердің радиусынан 3 есе кіші. Бірінші бағытта, яғни жоғарғы бағытта оның алдындағы шеңберлер 3 есе кіші болып тұрады радиустары. Онда ең үлкен шеңбердің ауданының ең кіші шеңбердің ауданына қатынасы төмендегілердің қайсысына тең? Ең үлкен шеңбер бұл жерде әрине ең радиусы ең үлкен болған шеңбер, яғни соңғы шеңбер. Міне, бұл ең үлкен шеңбер. Сол ең үлкен шеңберді бөлу керек ең кіші шеңберге. Солардың аудандарын бір-біріне бөлу керек. Бұл ең кіші шеңбер, ең жоғарыдағы шеңбер. Ол үшін радиустарын анықтап алайық. Қараңыздар, ең кіші шеңберді бізге R деп алған ыңғайлы. R деп алсақ, радиусы R. Одан кейінгісі радиусы 3 көбейтілген R, өйткені өседі, 3 есе өседі. Осылай 3 есе өсіп отырады. Одан кейінгісі 3 квадрат R. Тағы 3-ке көбейтсек, 3 квадрат болады. Тағы 3-ке көбейтсек, бұл жерде қараңыздар, 3-тің 3 дәрежесі көбейтілген R. Одан кейінгісі радиус тең болады 3-тің 4 дәрежесі көбейтілген R. 3-тің 5 дәрежесі көбейтілген R. 3-тің 6 дәрежесі көбейтілген R. 3-тің 7 дәрежесі көбейтілген R. 3-тің 8 дәрежесі көбейтілген R. Енді олардың аудандарын қатынасын табу керек. Бізде аудан, шеңбердің ауданы пи ар квадратқа тең. Пи көбейтілген радиус квадрат. Енді ең үлкен шеңбердің ауданы нешеге тең? Соны бір нестеп алайық. Ең үлкен шеңбердің ауданы S1 деп алсақ, пи көбейтілген радиус квадрат, яғни 3-тің 8 дәрежесі көбейтілген радиус, көбейтілген R көбейтілген соның квадраты. S бұл S1, ал S2 ол кіші шеңбердің ауданы,
ol jay PR kvadrat bolat. Yende olan katnasın tabu uşun birbirine bölemiz. S1'de S2'ye bölü. Bölemiz. So gezde karanızlar pi jene pi sıkarada. 3.8 derecesini kvadrattasak ol ten boladı. Münajerler 3.16 derecesine. Jene de köytülgen R'nin kvadratı bölüngen R'nin kvadratı. R'nin kvadratları kısqaradı. Cevabı 3.16 derecesi boladı. Yani cevabı D. San tüzüğünde Aset ben onun anası turgan nükteler kursetilgen. Anası Asetke qaray tübrasına 54 birlik jürüp Aset turgan nükteye jetedi. Asettin anası alğaşında qay bütün sandar arasında turadı. Qarayınızdır. Aset bizde 15 degen sanda tur. Odan 54 tübrasındağı 54 birlik aldında anası tur. Yani bu yerde kay iki bütün sandarın arasında turganı tabu gerek. Karanızlar yani tüsündürüp kedin. Bu yerde 15'nin alında bütün san 14, 13 deyip kete veret. Yani o şerdegi iki bütün sandı tabu gerek. O için tübrasında 54'ün birinci mänin şamamen eseptek kerek. Tübrasında 54 ol kanday iki İki natural san arasında orınlaşkan ol tübrastı 64 ben tübrastı 49 deyip alsak yani bu en jahın bütün sandar yani 7 jene 8'in arasında tır eken 7 jene 8'in arasında bu ne degen söz bunun uzunluğu 7-8'in arasında, bun, tübrası 54'in uzunluğu, ol 7-8'in arasındağı san gaten. Demek, şartta türde 7,5 deyip alatın bolsaq, 7,5 deyip alatın bolsaq, şartta türde bol 7,5 deyip alatın bolsaq. 15'ten 7,5'da azaytsaq, ol şamamen 7,5'a ten boladı. Demek, bol 2 san 7-8'in arasında. Bırak bu 7-8 sanın arası bu osı 7-8 bolğan üçin emes. Olay oylap qalmaңыздар. Bu 7-8 arası 7,5 bildiredi. 15 misal eger de bu yerde 15 emes 16 bolğan jağdayda 16'dan tübrası 54 azaytsaq onda bu 8 men 9 arasında turuşu edi. Cevabı 7-8. Ali men Berik uzunluğu x metr sımdı bölüsüp aldı. Али өзіндегі сымды толық қолданып, суретте көрсетілгендей А нүктесінен С нүктесіне дейін радиусы 10 см-ге тең бірнеше сақина жасады. Берік өзіндегі сымды толық қолданып, суретте көрсетілгендей Б нүктесінен Д нүктесіне дейін радиусы 12 см-ге тең бірнеше сақина жасады. АС тең БД екені белгілі болса, онда X-тің мүмкін болатын ең кіші бүтін мәнін табыңыз. Пи тең 3 деп алыңыз. Қараңыздар, басында бізде X uzunluğu X keteng X santimetre keteng sım bolğan. Qarağızlar. Bu yerde osınday sım bar, bıraq sımnın jalpı uzargan türün aytat. X santimetre bolğan. Bunu tartıp uzartsaq onda X santimetre bolğan deydi. Yani olar Ali men Berik ikeu bölüsüp aladı, bıraq teng emes. Bir bölüge Aliye, bir bölüge Berikke. Jäne sol özünün sımının osınday döngelikler sakinalar jasaydı. Karanızlar. Ali'nin sakinaları radiusları 10 cm'ye ten. 10 solay 10'dan bilmemiz kança neşe dana eken. Jayende Berik ol radiusu 12 cm'den istep oturdu. Sın döngeliklerin sakinaların bu yerde bilmemiz kança dana eken. Yende Karanızlar, birinin uzunluğu atsı adan yani diametre, bir döngelektin diametre neşe keteyin ken tabaq? 20'a ten, 20'dan, neşe ret 20'dan, karanızlar, 1, 2, 3, osılay keteyin, K döngelek bolsa, K sahina jasağan bolsa, onda 20'dan, K ret. Yende bu Ali'nin mınau atsı uzunluğuna ten. Ya?
Karangızlar, biz bilemiz atsı uzunluğu ten boladı. Atsı uzunluğu ten boladı. Bıdı'nın uzunluğuna. Al bıdı'nın uzunluğu osu döngeliklerin diametrlerin kosındısına ten boladı. Ekinşi beriktin döngelik sahinalarının. Yani bu yerde 24 ten, arkayısı 24. 1, 2 osulay kete beret. En de olayık. En döngelik jasağın bolsa, onda ol 24 көйтілген n-ге. Бұл жерде қысқартып жазайық. 5-ке 4-ке қысқартсақ 5k тең болады 6n. Осындай бір теңдік пайда болды. Осыны бір жерге сақтап қояйық. Енді қараңыздар, бізде не табу керек еді? X-тің мүмкін болатын ең кіші бүтін мәнін табуымыз керек. Енді X-тің мәні ол нешеге тең? Қараңыздар, bir bölgün Ali aldı özüne. Ali. Ali'den koldangan jalpı sım uzunluğu A de balayık. Al Berk'ten koldangan jalpı uzunluğun B de balayık. Onda X tem oladı A kosulgan B. Yende A'nın uzunluğu neşe geteyen, B'nın uzunluğu neşe geteyenken formula arıqlı anıqta balayık. Yende Ali uzunluğu A santimetr sım koldandı. Odan kança döngelek jasadı? K döngelek jasadı. Yani bir nenin uzunluğu, bir döngelektin uzunluğu. Bir döngelektin uzunluğu. Bu yerde kança sım koldandı? Kanday uzunluğu neşege ten? Onun uzunluğu döngelektin formulası biz bilemiz. 2 pi r. 2 pi r. 2 pi jene radius. Osla 2 pi r, 2 pi r. Neşe ret koldandı? K ret. Onda biz A'nın orna 2 pi r, r bizde 10'a ten. Jene neşe dana? K dana. Onda K'a koyetemiz. Plus B. B ol Berk'tin koldanğın sımnyn uzunluğu. O'nun uzunluğu 2 pi. 2 pi. Jene radius. O'nun radiusu 12'e ten. 2 pi. O'nun radiusu 2 pi r, 2 pi r deyip. Ol n dana döngelek jasadı. Onda 2 pi köbeytilgen radius 12 köbeytilgen n. Endi osını köbeytip pi'nin orna 3 degen männi koyup tağı bir jazıp alsak x tem boladı. Neşege tem boladı? 2 köbeytilgen 3 köbeytilgen 10. Onda ol 60. 60 k kosulgan 2 köbeytilgen 3 köbeytilgen 12 ol 72 n boladı. Karanızlar, x onda 60k kosulgan 72n. Yani x'ten mümkün bulatın en kişi bütün mağını tabımız gerek. En kişi. Onda k'nın, yani n'nin oranına en kişi bütün kanday san koyuğa bulat. Bu x, en kişi kanday san koyuğa bulat. Olar, osa tendikti kanağıttandırı gerek. Karanızlar, 5k ten 6n. 5 pen 6'nın en ülken ortak bölgüsü ol 1'ge ten. Demek, k men n tek kana tek kana neşege ten bu mümkün? K ten 6 bolsa, n ten 5 bolsa. Yani 5'te 6'a köbeytsek, tekse, karangızır, 5'te 6'a köbeytsek, ol ten boladı, 6'na 5'ke köbeytsek. Odan kışı bola almaydı. Yani K ten 6, n ten 5. Orındarına koyup körek, mənlerin 6 köbeytilgen 6, 60 köbeytilgen 6, plus 72 köbeytilgen 5. Тең болады. 360 қосылған 350 360 700 720. Демек x-тің ең кіші мүмкін мәні ол 720 сантиметр. 9-шы сұрақ. ABC және AED тік бұрышты үш бұрыштар. Міне, ABC, AED тік бұрышты үш бұрыштар. BE тең 2 сантиметр, AE тең 4 сантиметр, DC 3, AC 7. Егер боялған бөліктердің аудандары A1 және A2 болса, онда A2 минус A1 өрнегінің мәні неше сантиметр квадратқа тең дейді. Қарайық, 2, 4, 7, 3 берілген. Енді бұл жерде біз осы 4 бұрыштың ауданын S деп алайық. Онда ABC 3 бұрыштың ауданын табу керек. S, ABC. ABC, онда ол нешеге тең? 4 қосылған 2, 6, яғни 6 көбейтілген 7 бөлінген 2. Тең болады
42 бөлінген 2 21. Және осы 21-ді біз A2 қосу S деп аламыз. A2 қосылған S. Yani biz ABC üçbüruşun ауданын табуымыз керек. Демек осы 2 üçbüruşun 3 және 4 бұрыштың аудандарының қосындысы болу керек. Енді S AD'ye ол нешеге тең? Табаны 3 қосылған 7, яғни 10 көбейтілген биіктігі 4 4 бөлінген 2 тең болады 20 бөлінген 2 5 40 бөлінген 2 20-ға. Және де мұны біз қалай өрнектей аламыз? A1 қосылған S деп. A1 қосылған S. Енді бізге A2 минус A1 өрнегін мәні табу керек. Қараңыздар, A2 минус A1. Біз осы екі өрнекті бір-бірінен азайтатын болсақ, A2 қосу S минус A1 қосу S. Азайтатын болсақ, A2 қосу S минус A1 қосу S. Яғни осы 2 3 бұрыштың аудандарын бір-бірінен азайтатын болсақ, онда 21-ден 20-ны азайтуымыз керек. 21-ден 20-ны азайтуымыз керек. Тең болады 1-ге. Осы жерде S және S мәндері жойылады. Өткен азайту бар арасында. Онда A2 минус A1 тең болады 1-ге. Жауабы A вариант. 13 сұрақ. Дөңгелек үстелде отырған Хамид, Асем, Берік, Серік, Лайла және Мейіржан деген оқушылар туралы мына мәліметтер белгілі. Берік пен Серік арасында екі адам бар. Серіктің қасында Асем отыр. Асем Мейіржанның қасында отыр. Хамид Беріктің қасында отыр. Серік қай екі оқушының арасында отыр? Осын табуымыз керек. Дөңгелек үстел дейді. Дөңгелек үстелді сызайық. Дөңгелек үстелде бірінші не берілген? Берік пен Серік арасында екі адам бар. Берік және Серік. Арасында екі адам бар дейді. Арасында кез келген жағынан қарастыруға болады. Астыңғы жағынан немесе үстіңгі жағынан екі адам отыр. Нүктемен белгілеп алайық. Енді Серіктің қасында Әсем отыр. Серіктің қасында Әсем отыр дейді. Олай болса бізде екі түрлі вариант бар. Немесе Әсем деген міне осы екі адамның бірі жоғарыдағы, немесе Әсем басқа жақта отыр. Бұл екі адам ол басқа адамдар. Әсем басқа жағында отыр Серіктің. Осы екі түрлі вариантты қарастырайық. Бір, екі. Әсем Мейіржанның қасында отыр дейді. Әсем Мейіржанның қасында. Егер бірінші вариант қарастырсақ, онда Әсем Мейіржанның қасында, ол Мейіржан онда осы екінші мынау орын болуы мүмкін, осы бос орын. Немесе Әсем Мейіржанның қасында отыр десе, Серіктің жағында бола алмайды, тек қана сол жағында болады. Мейіржан онда мына жерде болады. Хамид Беріктің қасында отыр дейді. Хамид Беріктің қасында. Так, Хамид Беріктің қасында, онда бұл жерде Берік пен Мейіржан арасында бола алмайды Хамид. Өйткені бұл жерде орын шектелген, екі орын толып тұр. Онда Хамид басқа жағында Х деп жазып қойық. Немесе Хамид Беріктің қасында, бұл жерде Хамид тек мына бос орында болуы мүмкін, мына жағында бола алмайды. Бізде тек Лейла, Ләйла ғана қалды. Ләйла, егер де бұл жерде бірінші нұсқада қарастыратын болсақ, барлық орындар алынған, бұл жерде бола алмайды. Берік пен Хамид арасында бола алмайды. Тек бір бос орын бар. Хамид пен Серіктің арасында Ләйла болуы мүмкін. Екінші нұсқада Ләйлаға тек бір орын бос қалып тұр. Енді осы екі түрлі нұсқа, екеуі екі түрлі, бірақ та қараңыздар, Серік қай екі оқушының арасында отыр дейді. Серік қай оқушы арасында? Әсем мен Ләйла арасында. Ал екінші нұсқада Ләйла мен Әсем арасында. Яғни екеуі бірдей, екі бірдей адамның арасында отыр екі нұсқада да. Демек дұрыс жауабы Ләйла мен Әсемнің арасында Серік отыр.